Мыңдаған адамды алдап соқты деп айыпталған атышулы Оптовка компаниясының 41 жастағы директоры сот алдында жауап берді. Алғашқы сот тыңдалымы ашық түрде өтті. Сот материалдарына сай қаржы пирамидасының құрбаны болдық деген адамдардың саны 800. Дегенмен сотта салымшылардың бұдан да көп екені белгілі болды. 5500-ге жуық адамнан 3 миллиард теңге көлемінде салым түскен. Бірақ Оптовка компаниясының басшысы оның 1 миллиард теңгесін қайтарған. Ал тұрмыстық техника, ыдыс-аяқ сатумен айналысып, жұртқа салған ақшаның пайызын өсіруді уәде еткен компания директоры 8 айдан бері абақтыда отыр. Егер кінәсі толық дәлелденсе, 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ал сот ұзаққа созылады деген күмән бар. Өйткені қылмыстық іс 130 томнан тұрады екен. Колесенко преследует свой преступный умысел, вступила в преступный сговор с неустановленными действиями лица и открыла офисы ТО «Финансовый автогрупп», а именно филиалы, расположенные у города Темиртау, бульвар Мира Независимости, 25, офис.